қазақ елі 1997 қабылдаған қазақстан 2030 стратегиясындағы бірнеше бөлімді межелеген уақытынан бұрын орындады түркиядағы белгілі ғалым анкарадағы педагогикалық институттың директоры мұса Елдіз осында епікірді. бағдарлама қабылданған күннен бастап осы уақытқа дейін қазақстанның бейік белестерді бағындырды бұған күлі әлем көе қазақтың жерінде ірі жиындардың бірі обосе саммиті қысқы Азияда ойындар өтті енді экспо 2017ге дайындық жүріп жатыр сіздер бұл халықаралық көрмені түркиядан бұрын өткізгелі тұрсыздар біз 2020 мың жылы измир қаласында ұйымдастырамыз деген үміттеміз осыдан 15 жыл бұрын бұл стратегияның дәл осындай нәтиже беретініне ешкім сенбеп еді сол шақта алайда қазақстан өзінің қарым қабілетін жалпақ жұрттың алдында дәлелдеді біз бауырлас елдің қашан қашанда қуанамыз дейді ғалым 1997 мың 2030 жүз тоқсан жылғы қазақстан 2030 стратегиясы жемісті болды қазір халықтың әлеуметтік жағдайы жақсы бұл ең бастысы тіпті біздің бауырлас елдің өзіндік бір даму үлгісі бар жаңадан қабылданған қазақстан 2050 мың да осылай табысты болатынына сенімім мол алға қойған мақсаттарды орындай алатындай мүмкіндіктеріңіз бар қазақстанды мен дамыған отыз елдің қатарынан көретініме кәміл сенемін